2021 жылы мемлекет башысының тапсырмасына сәйкес бастау алған арт-спорт бағдарламасы 4000-ан аса екібастұздық оқушының бос уақытын тиімді пайдалануға септігін тигізіп отыр. Міне бүгін елге қызмет хабарында осы тақырыпты арқау етпекпіз. Армысыз, ардақты көрермен. Балаларды спортпен және шығармашылықпен айналысуға тарту мақсатында 2021 жылғы мамырда бастау алған мемлекеттік спорттық және шығармашылық тапсырыс 2023 жылы өз жалғасын тапты. Арт-спорт бағдарламасы аясында балалар кез келген үйірмеге тегін айналысуға мүмкіндік алды. Бұл өз кезегінде ата-аналар үшін, әсіресе көп балалы отбасылар үшін өте тиімді. Екібастұз өңірінің 4835 оқушысы мәдени шығармашылық үйірмелер мен спорттық секцияларға қамтылған. Мемлекеттік шығармашылық тапсырыс шеңберінде Екібастұз қаласында шығармашылық түрінің жалпы 6 провайдер тіркелген. Атап айтсақ, Нұршашу, Знайка, Джуманджи, Арт Продакшн, Екібастұз, Жастар спорт және шығармашылық академиясы, сондай-ақ жастар 2014 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Сондай-ақ 11 бағыт бойынша, атап айтсақ олар заманауи эстрадалық билер, ұлттық халық билері дейміз, балет, эстрадалық вокал, кескіндеме сурет салу, визаж, грим, актерлік өнер, хореографиялық ансамбль, домбра, пернетақта аспаптары, модельдеу, пішім және тігін тіркелген. Мәдениет шығармашылық үйірмелерінде жалпы қала бойынша 1910 бала тегін айналысады. Бүгінгі таңда 4 пен 18 жас аралығындағы 4000-нан аса бала мен жасөспірім өздерінің таңдаған спорт секциясы мен шығармашылық үйірмелеріне барып жүр. Ирина Линкевич жетекшілік ететін Нұршашу үлгілі хореографиялық ансамблі алғашқылардың бірі болып жоба аясында 200-ден аса оқушыларды қабылдап өнерін шыңдай бастады. Нұршашу ансамблі Павлодар облысы бойынша алғашқылардың бірі болып шығармашылық үйірмелерді қаржыландыру жобасына қатысты. Әрбір ата-ана өзінің баласының жан-жақты болғанын қалайды. Сондықтан әркім осындай мүмкіндікті пайдалану керек. Себебі бұл тегін үйірме. Менің қызым Құдайберген Назерке 8 жаста, 2-ші жыл неге барып жүр? Биге барып жүр. Өзбекстан Республикасының Ташкент қаласына барып, Арт Силквей ұйымдастырған биден гран-при ұтып алды. Бидің аты «Мы такие» 7-9 жас аралығында современный танц. Ерекше рахметімізді Ирина Анатольевнаға білдіреміз. Ирина Анатольевна, спасибо вам. Да, пожалуйста. Екібастұз өңірінде мемлекеттік шығармашылық тапсырыс шеңберінде осымен 2-ші жыл жұмыс жасап жатқан Арт Продакшн Екібастұз өнер мектебі 8 бағыт бойынша 760 баланы қамтып отыр. Біздің өнер мектебіміз арт-спорт бағдарлама бойынша 2022 жылдан ақпан айынан бастап жұмыс жасап келе жатырмыз. Өнер мектебімізде 8 түрлі үйірме бар. Білікті 12 ұстаз жұмыс жасайды. 700-ден аса бала қатысады үйірмеге. Балалардың болашағын қолдап, осындай керемет бағдарлама ашылғанына өте қуаныштымыз. Және президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлына үлкен алғыс айтамыз. Балалардың болашағы жарқын, жан-жақты өнерлі болуына осы бағдарламаның ары қарай жұмыс жасай беріне үміттенеміз. Фортепиано шығармашылық үйірмесіне 1,5 жылдан бері қатысып жүрген Каусар Жетпісбай жасы 9-да болса да аспапта ойнауда алдына жан салмайды. Бүгінгі таңда оқушыларға арналған 13 шығарманы үйреніп алған. Жалпы аталмыш үйірмеге 6 мен 11 жасқа дейінгі 20 бала қатысады. Я преподаю здесь. Мен фортепиано үйірмесін жүргіземін. Сабақты алдымен қол бұлшықеттерін босаңсытудан бастаймыз. Түрлі жаттығулар жасаймыз. Менің қарамағымда 4 топ бар. Мұнда 20-ға жуық бала бар. Фортепианода ойнағанда әр баламен жеке-жеке жұмыс жасаймын. Балалар үйірмеге қуана келеді. Бұдан бөлек Арт Продакшн Екібастұз өнер мектебінде актерлік шеберлік, бет терісін күту мен визаж, эстрадалық вокал, домбыра, халық билері мен балет және сурет салу тегін үйірмелері де бар. Өзімде 6 группам бар, 60 баладай балаларға сабақ берем. Сурет және де лепка
живописи лепка, этот несте жұмыс жасаймыз. Түрлі-түрлі жұмыстар жасаймыз, балалар, кішкентай балалар бар, садиктің балалары бар, 4-5 жастағы балалар бар, 6 средний балалар, старший группа, міне осы отырған қаз балалар, мен 9-10 жастағы балалар. Сурет сабағынан живописке көп көңіл бөлеміз, натюрморттық жұмыстар жасаймыз, содан кейін композициялық жұмыстар жасаймыз, сосын скульптурный пластилинмен жиі-жиі жұмыстар жасаймыз. Тегін үйірмелерге 4 жастан 7 жасқа дейінгі балаларды баулып жатқан Вундеркен балалар мектебі биылғы жылы тағы да ауыз толтырып айтар жаңалықтар көп. Два года назад в нашей школе талантливых детей. Остан 2 жыл бұрын талантты балалар мектебі Харт спорт мемлекеттік жобасы шеңберінде эстрадалық вокал бағыты бойынша жұмыс жасай бастадық. 4 жастан 7 жасқа дейінгі 30-ға жуық бала жинадық. Енді жуырда ғана біз тағы бір бағыт бойынша жұмыс жасайын деп жатырмыз. Яғни 60 бала кескіндеме және сурет салу бойынша тегін үйірмелерге қатыса алады. Ниет білдірушілерге мархабат дейміз. Міне осылайша өскелең ұрпақтың шығармашылық және спорттық әлеуетін дамытуға үлкен көңіл бөлініп отыр. Бүгінде мемлекеттік шығармашылық және спорттық тапсырысы белсенді жүзеге асырылуда. Бүгінгі таңда бала басына бөлінген қаржыландыру бойынша қалада спорттық 16 провайдер тіркеліп, 8 бағытта қызмет көрсетеді. Олар тайквондо, футбол, дзюдо, бокс, волейбол, шахмат, қазақ күресі және еркін күрес. Екібастұзда арт спорт жобасы бойынша спорттық секцияларда жалпы 2925 бала білім алуда. 2021 жылдың қыркүйек айында құрылған Санлин футбол академиясы спорт үйірмесіне 480 бала жинаған. Осылайша 7 бапкер қосымша жұмыспен қамтылып отыр. Соңғы 2 жылда біздің балаларымыз арт спорт бағдарламасы арқылы, яғни мемлекеттік спорттық заказ бойынша жаңағы тегін орындарға ие болып, жаңағы тегін негізде жаттығуға мүмкіндік алды. Бұл мемлекеттік бағдарлама аясында ата-аналарға да үлкен көмегін тигізіп жатыр. Қазіргі кезде арт спорт бағдарламасы бойынша 8 жастан 17 жасқа дейінгі балалар тегін жаттыға алады. Бізде 480-ге жуық бала қатысып келеді. Жаңағы бапкерлердің саны қазір 7 қазіргі кезде, және де жаңағы жаңа оқу жылына тағы да жаңағы бапкерлерді алуға жоспарлап жатырмыз. Жобадан көп үміт күткен кәсіпкерлердің бірі РВП Балалар спорт академиясы 850 баланы қамту үшін ғимараттарды жалғалып, үйірмеге бейімдеп, біраз спорттық шыңдарды бағындырып жүр. Охват детей на сегодняшний день по арт-спорту у нас составляет... Бүгінгі таңда арт-спорт бағдарламасы шеңберінде біз 850-870 баланы қамту отырмыз. Оның үшінде 370 бала үлкен тенеске жүзуге барса, мүмкіндік шектеулі тағы 80 бала бейімделгіш жүзуге барады. Және 50-60 баланы хоккейге тарттық. Арт-спорт жобасы бойынша барлық спорттық үйірмелер тегін. Бар болғаны ата-аналар балаларын сайтқа тіркеу керек. Жоғарыда айтылып кеткен шығармашылық, не болмаса спорттық үйірмелерге қатысқысы келетіндер арт-спорт платформасы арқылы өтінім бере алады. Арт-спорт бағдарламасы жас таланттардың қанатын қатайтатын тегін жоба. Және осы жобаның арқасында өңіріміздің кішкентай тұрғындары үлкен сахнаға, үлкен спортқа жолдама алары сөзсіз. Құрметті көрермен, бүгінгі айтарымыз осы болды. Аман саулықта жүздескенше.